алматы облысында жыл басына бері 39 мүн гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылды сонымен қатар егерілмей жатқан 55 гектар жер телімдері анықталған Ек учаскені елері өз еркімен қайтарып берсе 16 сотта қаралып жатыр ал өткен жылы тек жамбыл ауданында 40 мүн гектарға жуық қалқап мемлекет елігіне өтті бұл учаскелер 54 төрт аумаққа бекітіліп берілген басты мақсат өңірдегі жайылымдық жерлерді ұлғайту